Жилікті тұрғындар резенке аяқ киімсі сыртқа шоудан қалған. Күн жылынысымен жер лай батпақ. Бұл жерге такси қоқыс шығаратын көлік келуден бас тартып, ал жедел жәрдемде қиылысқа ғана тоқтайды. Тіпті иттерде келуін қойған. 2015 жылы прокуратураға өтініш жаздым. Прокуратура өтінішті тұрғыны коммуналдық шаруашылығы бөліміне қарауға жібергендерін айтты. 2015 жылы олар жолды жөндейміз деп уәде берді. Ал қазір 2018 жыл, дейді Любовь Звездина. Заявление в прокуратуру. Вот. Прокуратура мне дала ответ, то, что они перенаправили в ЖКХ на рассмотрение, и что в 2015 году они обещали сделать нам дорогу. Ну, уже 2018. Биылда бұл жол жөндеу көрмейді. Қалпына келтірілетін көшелердің тізімінде совхозная көшесі жоқ. Станционная көшесінің тұрғындарда биыл тегіс асфальтты күтпеулеріне болады. Бүгінде екі көше бір-біріне қатты ұқсас. Жергілікті тұрғындар бұған әбден үйренген. Бұл жерден резенке етіксіз өту қиын. Көпшілігі қалталарына шүберек алып жүреді екен. Автобусқа кірер кезде аяқтарын шүберекпен сүртіп кіреді. Көпқабатты үйлердің аулалары да батпақ. Коммуналдық қызметкерлер жұмыс істеген жерлер аяқ алып жүргісіз. Чернышевский көшесінің де сыйқосындай. Соңғы жылдары үйлердің тұрғындары жаңа жол салуын сұрап қалалық әкімдікке бірнеше рет хабарласқан. Атқамінерлер мәселені шешеміз деп уәде еткенімен әлі ештеңе істелмеген. Тіпті жаңа жол салынған көшелерде қиындыға келуде. Рудинская көшесінде асфальт төсегенімен тротуар қарастырылмаған, сондықтан тұрғындар айналып жүруге мәжбүр.